Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге арайлым. Менің арнама қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге айраннан жасалатын жұп-жұқа, жұп-жұмсақ, өте дәмді құймақтың рецептісімен бөлісетін боламын. Бізге қажетті заттар: қант, сұйық май, 2 жұмыртқа, айран, ас содасы, ұн және ыстық су қайнаған. Ең алдымен ыдысымызға айранымызды құйып, үстінен ас содасын салып, араластырып, 1-2 минутқа демалдырып қоямыз. Одан оның үстіне жұмыртқамызды, қантымызды, сұйық майымызды құйып, венчиктің көмегімен араластырамыз. Мінекей, бізде осындай масса пайда болды. Осының үстіне електен өткізіп, ұнымызды қосамыз. Барлық қажетті заттардың мөлшерін видеоның астында описанияда жазып кетемін. Мінекей, біздің қою массамыз қою болды. Осы қою массамыздың үстіне қайнап тұрған ыстық суымызды құйып, әбден араластырамыз. Міне, осындай масса пайда болу керек. Енді қызып тұрған табамызды 1 рет майласақ жеткілікті. Бірінші рет майлап, кезек-кезек пісіріп аламыз. Мінекей, осылай аудара отырып, барлық блиныларымызды пісіріп аламыз. Мінекей, біздің блиныларымыз осылай болып пісті. Өте жұмсақ, өте дәмді, балалар өте сүйіп жейді. Ас болсын, менімен бірге болғандарыңызға рахмет.